Елімізде 2000-нан астам ауыл кең жолақты интернетке қосылады. Бұл жұмыс 2020 жылға дейін аяқталады, деді Батыс Қазақстан облысына барған үкімет басшысының орынбасары Асқар Жұмағалиев. Жайық өңірінде келесі жылдан бастап 60 елді мекенге оптикалық талшықты желі тартылады. Сондай-ақ 2 жыл ішінде 92 ауыл сапалы интернетпен қамтылады. Жалпы облыста цифрландыру аясында 40 жоба жүзеге асырылып жатыр. Емхана, аурухана және балабақшада электронды кезек жұмыс істейді. Шалғай ауылдағы 225 мектеп білім бұқ атты трансформер компьютерлермен жабдықталды. Ал ашық әкімдік электронды жобасы мемлекеттік қызметтің сапасын арттырды. Форум соңында мемлекеттік ұйымдар мен ірі кәсіпорындар өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Елбасының айтуынша, цифрлық бағдарламасын ілгері қадам шығындарында қысқарту мүмкіндігі береді. Ол тиімділігі де әр кәсіпорындарда көтеруге мүмкіндігі береді. Және 30 елдің қатарына көру мүмкіндігі.